Елде 120 оқу орны бар. Олардың барлығы да кеңес кезеңнен бері қызмет етіп келеді. Яғни тозығы жеткен, ең жаңа дегені 42 жыл бұрын бой көтерген. Ғылыми ұйымдарда, ескі ғимараттарда қызмет етеді. Мұны мемлекет басшысы да баса айтты. Қасым Жомарт Тоқаев, еліміздегі жоғары білім саласын дамытуға тозығы жеткен инфрақұрылым бөгет болып отыр деді. Бұдан басқа, ғылымды қаржыландыру, ғалымдарды қолдау үстінде де бірнеше іркілістер бар. Қазақ басшысы жауаптыларға міндетті тапсырма берген. Межелі жұмыс қай деңгейде орындалуда. Міндетті меже бағдарламасының ұжымы мәселені бағамдап көрді. Алматы ғылыми орталықтар мен іргелі оқу орындарының ордасы. Еңселі білім мекемелері ертеден осында салынған. Сондықтан дені тозған, техникалар мен құрал жабдықтары да кеңес кезеңінің көзін көрген. Солардың бірі сейсмологиялық ұлттық ғылыми орталығы. Іргетасы 35 жыл бұрын қаланып, содан бері жөндеу жұмыстары жүргізілмеген. Алғашқы сұрақ, 35 жылдан бері неге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілмеді? Біздің ғимарат 1986 жылы соғылған. 1989 жылдан бері біздің ғылыми қызметкерлері осы жерде жұмыс жасап жатыр, бірақ сол кезден бастап әлі күнге дейін дұрыс көңіл бөлінген жоқ. Не себеп, неге жөнделмей тұр? Оны айта алмаймын сізге. Не себептен солай болып қалды. Қазір ғимараттың ішіндеміз, көріп тұрғандарыңыздай шатырдан жаңбыр суы тамшылаған секілді қабырға өң берген. Одан кейін де қарасаңыздар болады, бұл жердегі техникалардың барлығы дерлік кеңес кезеңінен қалған. Тіпті мамандар айтады, бұның қосалқы бөлшектері қазір шығарылмайды, барлығын қолдан жасап отыр. Алматы қаласының әкімшілігі, әкімі, біздің президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы бізге көңіл бөліп, арнайы тапсырма берілді, реконструкция мен капитальный ремонт жұмыстарын бастауға. Қанша қаржы қаралып жатыр? Алматы қаласының бюджет бойынша осы жылға 170 миллион теңге проект сметін документация дайындалады. Негізі жұмыс 2025 жылдан басталады. Менің бала кезімде ең алғаш компьютер осындай болған. Қазір оның көбі көрмелерде тұр. Дегенмен орталық қызметкерлер әлі күнге дейін осындай құрылғылармен қызмет етеді. Бұл өзі стима белгісіз. SMM3-ті әлде де қолданатын секілді, өткен жоғарыдан көрдік жаңа. Жоқ, біз олардың ішіндегі ана запчастьтерін алып, ана басқа бізде бар тұр. Мысалы, кейбір станцияларда әлі ескі нелер тұр. Солардың запчастьтерін алып, бір-біріне салып, былай шатқанда жұмыс істеп тұр. Жалпы 34 автокөлік бар. Оның 5-еуі әкімшілік бағыттағы, қалғандағы өндірістік бағыттағы көліктер. Сол аталған көліктің көпшілігі ұзы іске жарамайды, 9 жыл списанияға жатады. Қалғандары 2097, 2012. Жұмысымызда көріп тұрмыз, артымызда су жаңа көліктер қаңтарылып тұр. Неге? Бұл көліктер біздің төтенше жағдайлар министрлігінің қолдауымен алып берген көліктер, модернизация жаңағына ескірген көліктердің орнына. Қазір уақытта бұл көліктерді рәсімдеу жұмыстары жүргізілуде. Қашан келді? Бұл 2022-2023 жылдары сатып алынған көліктер. 2 жылдан бері бар көлікті қолдана алмай отырмыз, бұл айтқанда. Ғимараттың жерасты қоймасына түстік. Жағдай көріп тұрғандарыңыздай жарық сығырайып қана жанып тұр. Одан қалды көрсеңіздер болады. Кәріз және жылу жүйесінің трубалары әр жерден жарылып, осылайынан су жіберіп тұр. Қолдан резеңкемен бекіткен екен, дегенмен болмаған сыңайлы әлі де тамшылап тұр. Дәулет мырза, директордың кабинетінде тұрмыз. Көріп тұрғанымыздай кабинет тым әдемі, соңғы үлгідегі техникалармен жабдықталған. Бірақ неге ғимарат сондай ескі күйде қалып тұр? Шынымызды айтсақ, ғылыми біздің ол бізде ғана емес, басқа ғылыми институттардың қазіргі жағдайы осындай болып тұр бізде Қазақстан бойынша. Өкінішке орай соңғы жылдарда ғылыми жағынан, ғылыми зерттеу институттарға дұрыс көңіл бөлінген жоқ. Орталық директоры айтқандай, біздегі білім ғылым ғимараттары тозған, іргесі сөгіліп құлауға сәлі ақ тұрғандары көп.
Дегенмен ескіні жаңғыртып, нысанға жаңа дем берген оқу орындары да бар. Талай тектінің табаны тиген Қазгу қалашығындамыз. Қазір мұнда президент пәрменімен жаңа нысандар бой көтеруде. Нақтырақ айтатын болсақ, 11 оқу корпусы, 14 жатақхана, 15 ғалымдар үйі секілді нысандар болашақта салынат. Құрылыс жұмысымен танысу үшін арнайы келді. Жалпы ауданы 78 гектар, біздің жердің жалпы ауданы. Соған 400 шаршы метр дей құрылым соғылайын деп отыр. Жалпы айтқанда осы межелі жоспарды қай жылға дейін толық аяқтайсыздар? Қазіргі бірінші бізде енді бұл көріп тұрсыз өте үлкен құрылыс болып саналайын деп отыр. Ең бірінші кезеңде сол студент, магистрант және докторанттарға арналған общежитиялар соғу. Ол 12 мың төсек. Оқу корпусын соғайын деп отыр. Бұл қай жылға дейін? Бұл 26 жылға дейін жобасы. Было сдано в эксплуатацию в 2010 году. Бұл ғимарат 2010 жылы пайдалануға берілген. Алғашында қарапайым оқу аудиториясы болатын. Кейін ғылыми зерттеу жұмыстарын қолдау, қаржыландыру қарқын алып, мұнда 9 лабораториялық кабинет жабдықталды. Әйгерім, жатақханада тұрасыз, жатақханадағы жағдай қалай? Қазіргі таңда я мен 5-ші жатақханада тұрып жатырмын. Жатақханада жағдай өте керемет. Енді қазіргі таңда 5-ші жатақхана өздеріңіз жақсы білесіздер, күрделі жөндеу жұмыстардан өтті. Қазіргі таңда барлығы жап жаңа. Біз үшін барлық жиһаздар да бар, барлық жап жаңадан сонымен қатар. Мысалға бұрындары дәретхана бар, душ, барлығы жалпы ортақ болса, қазіргі таңда әр бөлмеде, яғни секцияда бөлек-бөлек жатақханасы бар, өзінің душ, дәретхана бар. Кейінгі жылдары ғылым дамып, ғалым көбейіп келеді. Мәселен, 2 жыл бұрын елде 22 мың ғылыми қызметкер болса, былтыр олардың саны 25 мыңнан асқан. Яғни, бір жарым жылда 3500 ғалым қатарға қосылған. Олардың 60% жастар. Біздің ғылыми тобымыз медицина саласында жұмыс істейді. Бізде бірнеше бағыт бар. Оның біреуі ол хирургиялық жіптердің бетіне антибактериалды жабынуы. Яғни, ота жасалғаннан кейін жара бетінде бактериялар пайда болады. Соларды тоқтату үшін қазіргі таңда пайдаланылатын хирургиялық жіптер олар тиімсіз. Себебі олардың бетінде бактериялар жабысып, ары қарай ол инфекцияға апарады. Соны тоқтату үшін біз антибактериалды нано жабындар жасаймыз. Қазақ ұлттық университетінің жаңа химиялық кластеры. Бұл жерде тек қана біздің лаборатория емес, бірнеше жаңа лабораториялар ашылған. Бәрлігі заман талабына сай жабдықталған, және жастар, ғылымдар, бізге тіпті шетелдік профессорлар тәжірибе алмасуға келеді, біздің студенттер барады. Бірнеше апта бұрын мемлекет басшысы Алматыда ғылым қызметкерлерімен жүздесіп, жас ғалымдарға үй кілтін табыстаған. Бұл да болашақ ізденушілерге шабыт берері сөзсіз. Сондай-ақ кейінгі жылдары оқытушы ғалымдардың еңбек ақысы да еселеп өскен. Дегенмен, бакалавр, магистратура, докторантура 10 жылдан аса оқытыңыз. Қазір қанша зарплата аласыз? Қазіргі осы жерде 260 мың. 10 жылға тым аз емес пе? Иә, әрине аз, бірақ бұл жерде енді проектілерде, қазіргі кезде осы мен өзім проектке қатысып жатқан жоқпын. Сол үшін енді осын тек өзімнің ставкасын ғана алып отырмын. Қателеспесем, Англияда білім алып келдіңіз докторантураны. Басқа да ұсыныстар болды ғой, неге Қазақстанда қалдыңыз? Негізі мен осы болашақ бағдарламасы бойынша оқып келдім. Сондықтан ол жерде қайтып келу деген шарты бар. Я хочу сразу сказать, что мен бірінші кезекте мемлекет басшысының 2021 жылғы оқытушылардың жалақысын көтеру туралы тапсырмасын айтқым келеді. Салада айтарлықтай серпіліс бар. Мәселен, бұрындары ғылым докторлары 150 мың теңге көлемінде айлық алса, қазір кем дегенде 500 мың алады. Ал қосымша ғылыми жобалармен айналысса, миллион теңгеден аса табыс алады. Біздің қатарымызда ондай қызметкерлер бар. Былтыр ғылымды дамытуға бөлінген қаржы көлемі 70%-ға өсті. Дегенмен, жауаптылар жақын жылдарда мемлекет басшысы міндеттеген межеге жете алмайтын секілді. Алдағы 3 жылдыққа мына үкімет жанындағы жоғары ғылыми техникалық комиссияның мақұлдауы бойынша 700 миллиард теңгенің төңірегінде көлемі қаражат мақұлданды. Енді бұл тарап, бұл осы тарапта атқарылған қызметтің жаңағы нәтижесі деп айтуға болады. Ұлттық статистика бюросының деректеріне сәйкес 23 жылы 120 миллиардтан 172 миллиардқа дейін өсіп отыр.
үкімет ғылымды қолдауға жалпы ішкі өнімнің 1%-ына тең қаржы құюға міндетті. Бұл шамамен 1 триллион теңге. Биыл атаулы бағыт бойынша 204 миллиард теңге бөлінеді. Бұған қарап, межеге жетер күннің алыс екенін ұғынуға болатындай. Дегенмен жауаптылар кезең-кезеңмен үдеден шығамыз деп отыр. Мәселені міндетпен меже бағдарламасының ұжымы бақылауда ұстайды.